Келіңдер. Жоқ, жылы екен. Жаңа салқын болып тұр еді. Қалайсыздар, достар? Біз анализге шықтық. Аяруды мектепке апарып тастадық, иә. Енді мына поликлиникаға бара жатырмыз. Үшеуімен бірге бару. Алдиярдан қорқып тұрмын, бірақ амал жоқ, тапсыру керек. Жүр, кеттік. Әмина тапсырып шықты. Алдияр жылаған жоқ, молодец. Осы бала жылай ма екен деп едім. Дана да жыламай күтіп отырды. Жаным, біздің кіргенімізді білмей қалды, иә. Жалғыз өзі отырды мына жерде. Ауырып жатыр, ауырады, ештеңе етпейді, укол ғой ол. Алып кеттік. Же. Жоқ, данан клубники. Ол әлі жеген жоқ. Ал, су. Әмина шөлдеп келді. Алдиярға. Әминаның просто үйде отырмау керек бізге, потому что Әмина су ішіп қоюы мүмкін, үйде бірдеме жеп қояды көрсетпей. Әминаға су ішуге кешке дейін ештеңе жеуге болмайды. Әминаның тоже аузы берік кешке дейін УЗИ-ға түсу үшін. Жүр, Әмина. Саламатсыздар ма? Ал енді таңдаңдар. Наклейки, бәрі бар екен. Стикеры. Ол осындай бізде апайда бар. Міне, мынандай бар екен. Мынандай алайын. Ала ғой. И мынандай с котиком. Давай, сондай алыңдар, жіңішке, жазуға удобно. Өшіргіш. Да, ручка өшіргіш. Мынандай ұнап тұр. Жарайды, ал. Ұнап тұр ма? Онда ал соны. Мынандай. Наклейки дейді. Осындай да мен аламын. А, соны алсаңдаршы. Мен мынандай аламын. Басқа бар шығар, қарап көр, асықпай. Мен асықпай қараймын. Мынау да күшті екен. Тура соның ғой. Иә? Дегенде мультиктерді аласың ба? Азыр мынандай автобус қайта. Алдияр оны қайтеді? Жүріңдер, мына магазинге кіреміз. Әминаның ашуын басайық. Ашуланып тұрады. Жана, Жана, шол мені ренжіте бастады. Ай, мам, Алдияр алынды. мама, Болды, жетеді осы. мам, қорқамын. Бізде канцтовар алыста, бірақ барлығы бар ішінде. Үйге барып, үйге барып, Иә. тастап ана Үйге барып. Үйге барып. Бармаймын. Неге? Бір сағат демалып алып, сосын больницаға шығамыз. Достар, біз келдік. Үйде балалар ұйықтап жатыр, папасы ұйықтап жатыр. Ақырын сөйлейміз, иә. Шаштарымызды да жинаған жоқпыз, даладан әбіржіп келдік. Распаковка чик. Қазір. Достар. Ал, давай, распаковка. Данаға пирамидка. Күшті. Мен Мен күшті. Аяруға мен вообще девчачий, қымбаттау, әдемісін алып едім, ұнамай қалды. Әминанікіне ұқсатқысы келді ғой деймін. Мен мынандай. Екі фломастер. Фломастеры. Әмина, сен бірінші осындай алғаннан кейін Аяру тоже осындай алған. Сөйтсек, Әмина барып ауыстырып алды, иә. Мынау кімдікі? Мынау Аминанікі. Мынандай классный. Мынау менікі. Мамаға. 1850 теңге дейді. Әже, мен мынаны алдым ба? Розовый, ашығын алдым, қызыл тұр екен. Аспиос. Казахстан. Сен көрсетемін. А, аккуратно. Сендер аша беріңдер. Дәптер, обложка. Маған Аярудың мектебіне. Вау, мынандай. Амина үйде жұмыс жасайтын балапан дәптер. Күші қандай екен! Мынау, мынаның несі Бұрын қайда? бізде болатын еді ғой. Лючок қайда мынаның? Лючогы не ғой? Бұрын бізде болатын осындайлар. Кітап. Секретімізді жазып. Не істеуде? Бұның құлпы бар екен ғой, ол кезде тек кілт болатын. Күшті екен. Қыздарға қазір неше түрлі нәрсе бар ғой. Міне, құлпы ғой. Мына құлп не, тарта саласың мына жерге. Ол ашылмайды, өстіп кілт тұру керек, екі кілт. Ұнады ғой, иә. Мынау клей, Әмина, саған деді Аяр, өзімде клей бар деді. Мына ручка, біреуі маған, біреуі Әминаға. Осы ручка үшін ұтыс болды. Ана қырылды. А, 100 теңге екен ғой мынау. Ана бір. 100 теңге екен. Ашып көрсетейік та достарға, мына шетке жазып көрейін да, сен өзіңдікін өшіріп көрсе, өшіреді, жақсы өшіреді мынау ручка. Ойбай, мама, мен аша алмаймын. Қайсынан кіріптайды? Ал, жазыңдар, қарап тұрмыз. Авокадо, иә? Айару долго ойланды. Соған сол жерге салады. Ашшы, ашылды, көрдің ба? Бұларға бәрі қызық. Ашсай мынаны, просто бүйтіп ашып жазып көрсейші. Одан менікін ашып кетті. Қаптым. Ал, жазшы Аяру деп. Әдемілеп жазамыз. Ойбай. Ей, менің. Енді. Әне, Алдияр оянып жатыр. Алдиярға альбом. Сен былай істейсің, қарасай, ойбай. Күшті альбом алып келдік Былай балам істейсің да, саған. и роза. Ұйықтап қалыпты ғой, мен байлап қойдым. Ұйқың келіп тұр ма? Ойбай, мынау қара сөз. Ой, блин. Е? Қандай сөздер айтасың сен? Кешіріңізші, мам. Болды, міне, Аминаға осындай Барби альбом. Мына папаның обложкасы, сонымен болды. Мына жақ ол. Мына менің заттарым. Ұнады ма? Блогымыз осы жермен біте ма? Иә, бітпейді. Онда жарайды қазір. Бітпейді. Врачқа барғанда. Мына қалай ашады? Ең бастысы ұнады ғой, иә, сендерге? Давай аш. Мына жерден ашасың. Әдемі ме екен? Мұста, мен қазір көрсетсем. Мына қиындау екен. Мынау қандай? К әрпі. Амина, өшіруге болады бір жеріне жазса. Ойбай. Сөйтеміз. А біз Иә. қазір демалып аламыз. Демалыңдар, жүріңдер, жатып демалып ал. Ашқың келіп тұр ма? Достар, қарасаңыздар. Пони. Әке, менде қайшы бар екен. Пони бар. Әдем, достар, қарасаңыздар, мен қалай жаздым. Пони и Барби. Әдемілеп жаз, Аяру. Және келесі жолы әдемілеп жазамын. Наклейкалар пустай. Ой, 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 ой. Мынаны қайтадан қыстыруға болады. Кім өзі? Мынаны енді мынаны керамиктан. А, всё. Пластырылды. Ой. Мына мындай екен ғой. Ойбай, мынандай екен ғой. Амина, ойбай деп айта бермеші. Ойбай. Мында сандар бар екен. Бір, екі, үш. Мынаның бәрін салфеткамен жақсылап сүрт. Шаңдап, шаңдап, шаң болып қалған ғой. Ойбай, Сенікі сияқты бұрын, помнишь? Кішкентай кездерінде Аяруда болған. Біреу, Амина, салмай ақ қой, давай салфеткамен сүртейік сразу, жүр. Или жуайық сразу, иә? Жуайық. Жуып, жуып тастайық, тап таза қылып. Мен жуып келейін, сендер болды, демалыңдар. Қазір бір сағаттан. Демалып тұрамын. А, давай сенікін екеуміз бірге ашамыз да. Амина, Амина, тоқта, сен сенікін де ашайық та. Әдемі түстер бар екен ғой. Жүр, Алдияр. Алдияр қайда бара жатқанын білмей жатыр әлі. Торт жеп отыр, іштері пысып. Саған болмайды, қызым. Қазір кішкене күт сосын. Кеттік. Болды, все. Домой. Алдияр саған укол салды ма? Иә. Жүріңдер, кеттік, болды. Домой. Ей, сенім. Пока-пока деңдер. Ал, сау болыңыздар. Пока деші, доча. А, деші. Неге?